Қаңтар оқиғасынан кейін азаматтарға құқықтық көмек көрсету үшін құрылған қаңтар қоры президентке үндеу жолдап қылмыстық істерді әділ жан-жақты тергеуді қамтамасыз етуге шақырды. Ұйым адвокаттарының тергеу процесіне шағымы көп. Есть факты волокиты, когда дела связаны. Әуре сарсанға салу бар, оқ түйімен байланысы бар істер ведомстволар арасында сабылады, кейбір істі бас прокуратураға жібереді, олар басқа органға жөнелтеді. Осы уақытта істе ешқандай процессуалдық әрекет жасалмайды, тергелмейді, ал дәлелдер жоғалып жатыр. Доказательства утрачиваются. Военно-следственное управление хоть и расследует. Әскери тергеу басқармасы тергеп жатыр, бірақ біз олармен бұрынғы әдіспен байланысамыз. Олар Иговта тіркелмеген, ол қатынас түрінен шектелгенбіз. Бұл өте ауыр. Осы істер бойынша қылмыстық тексерілуге тиіс адамдар тобы анықталды. Жәбірленушілер бар, қаза тапқандар бар, бірақ ең масқарасы күдіктілер жоқ. Но, дамы и господа, у нас, к сожалению, нет подозреваемых. Қаңтар қорының 26 адвокаты 55 қылмыстық істің басы қасында жүр. Заң органдары азаматтардың мүддесін емес, өз абыройларын қорғауға күш салып жатыр дейді олар. Президенттен осыны тоқтатуды сұрайды. Біз оған біріншіден тергеу және құқық қорғау органдарына тапсырма бере алатын адам ретінде үндеу жасап отырмыз. Үміт аз екенін түсінеміз. Егер нәтиже болмаса, қор ретінде халықаралық ұйымдарға шығатын құқығымыз бар. Шетелдік сарапшыларды, мамандарды шақырғымыз келеді. Но мы хотим пригласить зарубежных специалистов, экспертов. Қор қаңтар оқиғасынан қаза тапқандардан бөлек жараланған азапталғандарға да құқықтық көмек көрсетеді. Ресми дерек бойынша қазір қаңтар оқиғасы бойынша 1260 қылмыстық іс тергеліп жатыр. 200-ден аса адам сотталып, 20-сы түрме жазасына кесілген. Азаматтарды атқан азаптағандар әлі сотталмады. Манас Қайыртайұлы, Азамат Жанқатып, Тоқмолда Құсайынов. Азат Ньюс.